4-ші маусым Қазақстан Республикасы мемлекеттік рәміздер күні. Осыған орай өңірге елтаңба авторы Жандарбек Мәлібеков келді. Бір күн бойы түрлі шараларға қатысып, жастармен кездесті. Егемен Қазақстанның елтаңбасы екі атақты сәулетші Жандарбек Мәлібек пен Шотаман Уәлихановтың орасан еңбегінің жемісі. Міне, авторлардың шығармашылық ізденістеріне биыл 30 жыл толды. Осы орайда жер жәннатына ат басын бұрған елтаңба авторы 18-404 әскери бөлімінде болды. Жандарбек Мәлібекұлымен бірге Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің түркітану, алтайтану ғылыми зерттеу орталығының директоры мен филология және қазақ әдебиеті кафедрасының профессор келді. Жеке құрамнан аман саулық сұрап, атаулы мерекемен құттықтады. Артынша жеке құрам саптық шерумен өтті. Одан соң арнайы әскери қарулармен таныстырып, жауынгерлік киімдерін көрсетті. Биыл Қазақстанымыздың рәміздерінің 30 жылдық мерейтойымен құттықтауға рұқсат етесіздер. Біздің тәуелсіздігіміздің тірегі, тәуелсіздің болашағы, тәуелсіздігіміз Қазақстан мәңгілік болу үшін жасап атқан ерліктеріңіз атадан қалған аманат деп осыны мәңгі сақтауға жасап атқан қызметтеріңіз шын мәнінде біз біліп отырамыз, естіп отырамыз, сіздерге мақтанышпен қарап отырамыз. Қарсыластың күшін жоюға арналған қоян-қолтық ұрысында оған сүңгі пышақ бек орнатылады. Түнгі уақытта оған түнгі көру құралы асылсан А340 құралы бекітіледі. Мемлекеттік рәміздерді құрметтеу, асқақтату бұл әрбір азаматтың міндеті болып табылады. Сондықтан бүгін 18-404 әскери бөліміне Қазақстан Республикасының мемлекеттік елтаңбасының авторы Мәлібеков Жандарбек Мәлібекұлы келіп өзінің ұлағатты сөзін жеке құрамға жеткізді. Сондай ақ Жандарбек Мәлібекұлы Ескелді ауданында да болды. Қариялармен кездесіп, жастарға танымды әңгіме өрбітті. Түрлі сұрақтарға жауап беріп, патриоттық рухты әрбір қазақстандық көтеру керектігін айтты. Аудан ақсақалдар алқасына ризашылығын білдіріп, алғысын жеткізді. Кездесу соңында естелік ретінде елтаңбаға қолтаңбасын қалдырып, аудан басшысына елтаңба төсбелгісін табыстады. Қазақ деген халықтың өзінің сыйластық несі бар, ұлы даланың сондай мәдениеті бар. Соны қалыптастыра алсақ, сонда мен ойлаймын болса, ауылдан кету де аз болады, ажырасу да аз болады, қарттар үйін көріп қарным ашады, қарттар үйінде болдырмауымыз керек деген сияқты. Сондай үлкен-үлкен нелер, келелі сұрақтар бар. Жетісуға келіп, шын мәнінде өте қуанып отырмыз, жақсылап қарсы алғандарыңызға рахметімді айтамыз. Ал енді сіздерге келіп осынша жастарға өнеге үлгі айтып, сіздердің отырғандарыңыз, жүргендеріңіз, осы келгендеріңіз өсі үлкен өнеге, біз оны мақтан тұтамыз. Әрине сіздерде адамдар осында келіп, жастарға осында алыстан келіп өсіп, әлгі құрмет көрсетіп, балаларды жинап алып, соларға ақыл айтып отыру, ол енді сіздер үшін де, мына отырған біздер үшін де өте мәртебе деп ойлаймын. Елтаңба авторы Нұрғиса Тілендиев атындағы балалар музыка мектебіне де барды. Мектеп өнерпаздары рәміздерім мақтанышым атты концерттік бағдарламасын ұсынып, әндерін шырқап, түрлі аспапта өнер көрсетті. Жетісудың жалынды жастары да шет қалма тарихи тұлғамен кездесу үшін жастар саябағының амфитеатрында ашық аспан астында бас қосты. Автор кішкентай Жандарбектің арман мақсатын, елтаңбаның эскиздерін жасауды қалай бастаған айтып берді. Шара соңында Жандарбек Мәлібеков мемлекеттік туды қол күрестен әлем чемпионы Абдуали Тастановқа берді. Бүгін даңқты спортшы 2000 метр биіктіктегі Шаған тауының шыңын бағындырып, табысталған туды тауға тігетін болады. Барлықтарыңыз осындай салауатты өмір салтын ұстанып, спортты серік етіңіздер. Мың жасаңыздар, алғыс шексіз барлықтарыңызға. Ағамыздың да денсаулығы мықты болсын. Шалқар Нұрмұхамбет, Абылай Құттықбай, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы.